Әскери қызметкерлердің барлығын баспанамен қамтамасыз ету. Әділет министрлігінде өткен ведомствоаралық комиссия отырысында бұл мәселе қызу талқыланды. Қорғаныс министрінің орынбасары Талғат Мұхтаров түйткілді шешу үшін әрбір әскери азаматтың атына тұрғын үй жинақтау есеп шотын ашу қажеттігін айтты. Кейін ведомство ай сайын оған ақша жібере бастайды. Қаражат отбасындағы мүшелердің санына байланысты есептеледі. Әскери қызметшілерге қызметтік пәтерді тек қана оның қызмет барысында қамтамасыз етсек, қазіргі жаңа модельмен барлық әскери қызметшілер қызмет барысында мемлекет тарапынан жеке пәтермен қамтамасыз етілетін болады. Бұл жаңа модель біздің ойымызша өте тиімді және оңтайлы болады. Өйткені біз қазіргі ай сайын жаңағы жалдаған үшін қайтарым төлемдерін өтеу қаражаттар өте көп кетіп жатыр.